Ассалаумағалейкум, құрметті достар! Сіздермен бірге JM Pranks. Достар, бүгін жаңа пранк. Достар, бүгін мына сауда орталығында инста блогер қарындастарымыз Сажол мен Гүлнұрды сыртынан байқап қалдық. Сол екі қарындасымызға, блогер қарындастарымызға бүгін пранк жасап көретін боламыз. Оған көмектесетін маған Жалғас пен Ақтоты. Олай болса, жайғасып отырып, пранкімізді бастаймыз. Сізбен суретке түсуге бола ма? Түсіріп жібере аласыз ба, өтініш? Қалай тұрасың сен? Бұл сізде сонда біреудің бетімен түсе бересіз ба сонда суретке? Қалай кеттің сонда? Жоқ, Сажал ғой инстаграмда суретке түсемін. Маған сен нені өте отырсың? Жаңа бүйтіп отырсың сен, сағат отырсың. Сажал ғой инстаграмда. Не істеймін енді? Суретке түсіру керек. Саламатсыздар ма? Негізінде пранк түсіріп жатырмыз. Иә, түсіндім. А, негізінде сезіп қойдыңыз, иә? Да. Басынан бастап сездіңіз ба? Иә. А, сіз ше? Ана басында шошыдық, сосын аттан. Ау? Басында шошыдық, сосын көрдім камераны. А, шошыдыңыз? А, мына қарап шошыдыңыз ба или? А, қыздан шошыдыңыз ба? А, камераны көрдіңіз ба деймін? Камера қол бағып қойсаңыздар. Ешқандай өкпе, реніш жоқ па? Жоқ, жоқ. Нормально. Қай кезден бастап бізді танып қойдыңыз, біліп қойдыңыз, сезіп қойдыңыз? А, сіздер ана былай қарап жүрдіңіздер ғой бізді. Ары бері ма? Да. А, дұрыс, дұрыс, дұрыс. Біз ар жақта істемекші болып, мына жақта істемекші болып, ешбір не келмей, негізі сіздерді аңдып шыққан жоқпыз. Да. Біз өзіміз неге шыққанбыз. Мен қасымда Шымыр деген бала сіздерді таниды екен. Иә, соны танып қалдым да, есебі байқадым. А, Шымыр танып қалдыңыз, иә? Иә. Достар, өздеріңіз байқағандай, Сажол мен Гүлнұрға пранкіміз өтпей қалды. Неге десеңіздер, олар бізді танитын болып шықты сыртымыздан. Бірақ оның есесіне бізге сол Сажолдың өзінен бір жақсы бір ұсыныс түсті. Сажолдың жолдасы Бақтиярға біз пранк жасайтын боламыз қазір. А Сажол бізге ойнап беретін болды. Ондай болса, тамашалаймыз. Алып жібересіз ба? Алып жібересіз. Алып жібересіз. Былай құшақтап түсуге бола ма? Бір Просто мен былай түсе салайыншы, бір түсе салайыншы, былай. Тиіп түсейік қайта. Иә, құшақтап. Иә, енді суретке түскен соншама. Не қоймай, әйелі тұр ғой қасында, құшақтап аласыздар, білемін. Жоқ, мәдениетте не істеп просто так суретке түсуге болмай ма? Просто так суретке алып, жабыспай ақ түсу керек. Удали вот эти. Не хочу, не хочу, не хочу. Сен не үшін жабысып шықтың? Е, мен құшақтасқан жоқпын, не болды? Жоқ, суретке түсті. Бір суретке түскеннен сонша әңгіме айтасыз ба? Сөйлемеші болды. Суретке Ну, сөйлемеші, бұл жерде түсіп жатқан мен ғой, оның келіп түсіп жатқан жоқ қой. Сен оның белінен ұстап не үшін Не болып тұрсың сен? Жоқ, не болып тұрсың сен? Сен күйеуің емес, ол әйелі бар. Да, что я знаю? Саған ештеңе болады деп ойладым. Ей, не болды? Жарайды, бара берейінші. Жоқ, кешірім сұрасын, неге маған айқайлайды? Ну, кешірім сұрасын. Не үшін айқайлайсың? Жоқ, сендердің бір суретке түскенге ғой, не сонша айқайлайсың? Не хочу. Не хочу я. Мен құшақтасып тұрған жоқпын, мен специально былай мен айттым, еще специально мен специально мен оған айттым, мен әйелім. Алып кетші енді. Не үшін олай сендер мен алып кет мен саған. Да, ей, не болды? Ей, пранк! Сендіңіз ба жаңа неге? Қалдым. Иә, қандай ой келді сразу? Жоқ, негізінде мен өз басым ол кез келген жерде суретке түскен жерде вообще құшақтамаймын да, қызып алатын. И мен мына кісіге таңғалып тұрмын да. Дауыс, дауыс, дауыс. Еще мен мына кісіге таңғалып тұрмын ғой, неге наглая деймін да, менің әйелім тұр. Еще келіп менімен құшақтасып суретке түсіп жатыр да. Құшақтасып деп қояды да, кешіріңіз, мен әйелім тұр деп қоямын ғой. Әйелім тұр, мен құшақтай алмайды екенмін деді. Қызғанып еще мен түсіндірейін деп отырмын. Түсіндірейін деп жатырмын. Негізі, иә, негізі түсіндірейін деп тұрмын, бұл кісіге кәдімгідей. Адреналин бар, адреналин бар. Еще Бар адреналин. Бұл кісіге айтайын деп тұрмын, негізі әйел адамда кішкене қызғаныш болады деп. Ол қызғаныш мен үшін ұрса айтайын деп тұрмын, сіз ренжімеңіз бұл Бұл әйеліме. кісілер келіп мені пранковать етті да жаңа. Сөйтіп барып келісіп, сені пранковать еткізіп жібергенсің ғой. Негізінде Сен де Мен барып пранкқа ілініп өзім қалдың ба? айттым, пранк Сен де жасайшы. ілініп қалдың ба? Ей, ілініп қал ғой. А мен ілінген жоқ, мен біліп тұрмын, мынау ілініп қалған ғой. Негізінде сезіп болған екен негізінде. Мен сезіп қойдым. Мен сажолмен едім, сезіп болған екен маған сақ екен. А қасында қарындас сонша не алмапты. Гүлнұр, иә, Гүлнұр. Я, мен де ілініп қалдым, бірақ мына кісіге айтайын деп тұрмын, кәдімгі сіздікі дұрыс емес негізі деп ше, кәдімгі түсіндірейін деп тұрмын. Ұят болады сіздікі. Енді Бақтияр ма екен? Бақтияр, қалай енді, ощущение қандай? Күшті, Жақсы сезім. Күшті негізі. Андай- Ойға не келді қазір? Бәрі бітті, тағы ұрыс жанжал болатын болды ма, бірдеңе болатын болды деп ойладың ба, или қалай болды? Жоқ, негізінде мен мына кісіге бас жақсылап түсіндіріп айтып, мына кісіге сіздікі дұрыс емес, сіз қазір өз жөніңізбен жүре беріңіз, қайтыңыз деп. Сосын мен мына кісімен жақсылап сөйлесе аласың ғой үйге барғаннан кейін. Керемет. Еще бүйтеді маған, сен құшақтадың деп қояды маған, сен құшақтадың, қара деп. Мен айтамын, бұған қара, кәдімгі ашты Негізінде құшақтадың деп күледі. актерлік шеберлік бар екен негізі. Қолын бүйтіп жіберіп, ой, мощный кетті ана жерден не тұр. Актерский оқыған ғой. Актерский көрініп тұр ғой сразу. Шеберлік бар екен. Арыс. Рахмет, мен өзімнің әйелім өзіме Мені пранк алдадың. Бірақ ондай болса, Рахмет сіздерге. Мазар жоқ, мен алдандым демей ақ қойыңыз, өйткені ондай бағдарлама емес. Анда камераға қарай қолымызды бұлғап, Сен пранк жасасын. Код бал. Код бал говорю. Код ауыстыр дейсіз ба? Иә. Бері кел. Так, адамдар маскамен кіріп жатыр ма? Маскамен кіріп жатыр. Маскамен кіріп жатыр? Иә, маскасыз кіріп жатыр. Смотри, бір адам маскасыз өтетін болса, норматив тапсырдың ба? Келгеніме 2 күн болды. 2 күн болды. Атың кім? Бексұлтан. Бексұлтан? Тұршы бері. Тіке тұр, қолын түсір. Қолын түсір. Так. Бойың қанша? 181. Салмағың? 80. Мына жақтан, мына жақтан, оң жақтан, оң жақтан, оң жақтан. Ішпей жұмыс істе. Болды, болды. Если ішкенді еститін болсам, сенімен бірге ішемін. А екеуміз ішетін болсақ, екеуміз де мас боламыз. Түсіндің ба? Иә, масканы тақпай отыр. Орнына тұр. Тұр сен де. Тұр сен де. Тұр, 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 тұр. Қолын бүйтші. Көтер, көтер қолыңды. Көтер, көтер. Так. Арқадан. Сен де. Арқадан. Қолын көтер. Иә, бетіне қолдады. Болды, таза. Отырыңдар. А? Түсінбедім. Қазір кірген. Қазір кірдік. Есікті анда тексеріп кіргізеді ғой. Қазір кіріп. Очкиіңді тақ. Тақ шыған. Тағып жүр. Түсіндің ба? Не қойды? Маскаңды алу үшін. Үзіліп қалды жаңа. Үзіліп қалды. Так, бізде тексеріп отыр, орнынан тұрыңдаршы. Тез. Бер, бер, бер. Былай қатар тұр, былай қатар, қатар, маған қарап тұрыңдар. Қолын көтер. Зачем? Неге? Қолын көтер. Алдыңдашы. Сен ше, алдыңдашы. Неге? Алдыңдашы. Нормально, отырамын. Ай, мармелад жоғалған енді. Не жоғалған? Мармелад жоғалған деймін. А, Соны іздеп жатырмыз. Қымбат мармелад ол. все, все. Түсіндіңдер ма? Камера түсіріп жатсың. Пранк болды. Давай. Кіммін? Ту, тауып көрсейші. Қалайсың? Жоқ, ей, Асхат емессіз бе сіз? Қойыңызшы. 66-ны бітірген едіңіз ғой сіз? Мен сіз бүйттім да, ана жақта тұрған, потом сол жақтан көріп қалдым да. Жоқ, 66-ны бітірген едіңіз ғой. 97-лермен оқып есіңізде ма? 84. Ой, қойыңызшы, прикол тастап жатсыз ғой. Жоқ, мен ана жақтан көрдім да сізді. Сөйтіп мен 6 класста ауысып кеткенмін, сол мектепте оқып. Точно байқаған жоқсыз ба? Креевте. Ой, сіз ғой, не прикол тастап жатсыз? Қойыңызшы, өткенде мен ВК-дан көрдім ғой сізді. Шынымен танымадыңыз ба? О, қойыңызшы. Телефон қоя тұрыңызшы. А? Неғылсың үйге? Жоқ, мен класстасым да, просто Мен уборныйға шығып кеттім ба ше? Темекі шегуге шығып кеттім. Мен ана бетте тұрып класстасын көріп қалдым просто. Жоқ, не үшін атсың сен вообще? Кімсің сен вообще? Класстасым, мен арғы беттен Жоқ, көріп кім қалдым боласың? Кім просто. боласың бұған? Кім боласың? Ой, таниды ғой, бірге оқамыз, таниды, не бүйтіп жатсыз? О, Жоқ. қуат екен ғой. Темекі шегуге шығып кеттім ғой, мен біреудің қасына өйстіп не ала бересің ба біреуні? Жоқ, мен арғы беттен көріп қалдым, енді адам танысымен амандасу кімсің керек қой енді. Жүрші сыртқа. Жүрші. Мен танымаймын ешкімді. Мен Е, жүрші сыртқа. Класстасым ғой, Қалай танымайсыңдар? айтсаңшы. Мен- Мақұл, Сен хорошо. адам, адам деген қаяқта сен? Жоқ, сонда мен класстасыммен амандаса алмаймын ба Жүрші сонда? сыртқа. Кім боласың өзі? Екеуің жүріңдерші. Жоқ, класстасыммен амандасуға болмай ма сонда маған? В смысле болмайды сонда? Не болыпты? Класстасыммен амандасып жатырмын ғой. А? Ты что? Айта салшы, класстасыммен не болсын шама? А? Ты что? Мен қызыммен сөйлесіп жатырсың. Мен вообще қатысым жоқ. Орнына тұр. Орнына тұр. Тұр. Ұрасың ба? А? Тұр. Жоқ, жөндеп ұрса енді. А? Жоқ, жөндеп ұрса сен ұрған екен. Болды ма? А? Мен ұрай көрмек қой. А? Не емес па? Эксперимент емес. А? Эксперимент емес. Эксперимент. А? Мына камера қарап. Көрдің ба? Таныс қой. Бірден, бірден білдім ғой. Қыздар, шайдан бал бар ма? Ау? Шайдан бал. А? Шайдан бал. Әйел ме? Қалай өтеді? Давайте. Держитесь. Идем. Раз, два, три. Все, молодец. Держись, держись, держись. Держись. Держись за это. Что, держись, да? Что, первый раз? Да, первый раз. Из аула приехал. А, держись. Нет, не делай так. Упадешь. Все, давай. Раз, два, три. Спасибо. До свидания.